Ötmeyeyim. Sürtüş. Bugünkü жағдай бұдан былай қайталанбайды. Ашуланбаш енді, сабыр ет. Сен қалай ойлайсың, Мина? Мен бәріңе тым қаталмын ба? Балаларды теледидар көруден бекер шектеп отырмын ба? Сен балаларды қатты жақсы көресің ғой. Олардың тәрбиелі болып өскенін көргің келеді. Шек қою, тәрбиенің айырылмас бір бөлшегі. Сен бізді өз махаббатыңа бөлдің. Бізге қажетінің бәрін беріп жатырсың. Бұдан артық не керек? Мина, өзің де білесің. Балалардың бүгінін ғана емес, болашағында ойлауым керек қой. Сондықтан олардың да қандай болып өсетіні маған байланысты. Барлығы тәрбиелі болса екен деймін. Тек сонда ғана ел алдында құрметті болады, болашағы жарқын болады. Түсінем, қымбат. Балалар білімді тәрбиелі болса, іргетасы берік болады. Сондықтан қатал болсам, несі айып? Қайта тәртіпке бағынбай ма? Мен әкемін. Әкелік парызымды орындаймын. Бұл балаларымды жақсы көрмеймін деген сөз емес қой. Әрине, жақсы көрем. Отбасым үшін жанымды беруге дайынмын. Білемін ғой. Бір нәрсе айтсам бола ма? Айта бер. Егер мүмкін болса, бүгінгі болады болмашы. Бәрін кешіруге тырыс. Ренжідің әрине, бірақ Дивакар өте ыңғайсыз жағдайда қалды. Біздің үйді өз үйіндей көріп жеді. Болмашы қателігі үшін. Дивакар? Менің қандай екенімді білмеуші ме едің? Баланың қылығын істегенін қалай түсінуге болады? Болған жайдың бәріне тек сол Дивакар ғана жауапты. Мен оны еш уақытта кешіре алмаймын. Оның істегені достық емес, дұшпаның да олай істемес. Жоқ, мен оны кешіре алмаймын. Жоқ.
Әке, шөлмекте су бар. Оған глюкоза қостым. Арасында ішуді ұмытпаңыз. Бұл енді қайталанбайды. Кешір, әке. Симар. Гаутам, мектепке дайынсыңдар ма? Дайынсыңдар ма дейм? Әй, Роли, Гаутам қайда? Әпке, Тотан әлі жуынып жатыр. Мектепке онымен бірге барғым келмейді. Күнде соның кесірінен кешігем. Әпке, ол тасбақа сияқты, тасбақа. Бұлай деуші болма. Тіпті сериалдағы Қаскөйдің кірпісінің өзі одан жылдам жүреді. Жарайды, онда жарайды. Мұнда отыра тұр, оны ертіп әкеледі. Өзім де кешігетін болдым ғой. Менде сауалнама бар. Не дейсің? Риту, сауалнаманы алдың ба? Күдеріңді сен бастап едің. Адам көп болғанмен әйтеуір алдым. Өтінем осында тоқтаңыз. Сізге қанша берем? 20 рубль. Алыңыз. Сәлем, Найла, Риту. Сәлем, Симар. Симар, мынаған қара. Бізде сауалнама бар. Сауалнама? Соған бола төбе көкке жеткенде қуанып тұрсың ғой. Оқудан өзгені ойлай аласың ба өзің? Одан өзге де өмір бар екенін білесің бе? Мынау сенікі. Қарап көр. Қане, бұған не дейсің? Қара, көрдің бе? Мен тіпті 1 минутымды да жоғалтқым келмейді. Жаттығу керек. Оған да біраз уақыт қажет. Қатты қобалжып тұрмын. Шак-дум-дум байқау ма? Шымина, Иә. Тифин дайын ба? Бүгін ертерек кетуім керек. Иә, дайын. Дайын дейсің бе? Жақсы. Тифин дайын. Ал сен қайда асылдың? Иә, фабриканың қожайынына жолуғым керек. Матқора көшетінде жаңа фабрика ашылады, соған келеткен. Танушы ма едің? Есімі Сақыныш. Фабрикасына жаңа қондырғылар орнату керек. Соған барады. Қымбаттым. Мынаған алуа салдым.
Мұны Дивакарға әзірледі. Ол тәттіні жақсы көреді. Егер мүмкіндігің болса, жол жөнекей соға кетші. Жарайды, егер сен кешігіп бара жатсаң, онда... Жоқ. Ақыры әзірлеген екенсің, мұны маған бер. Әпке, сіздікі жөн екен. Бүгін расында да жағдай өз қалпына келетін сияқты. Әрине солай. Чак Дом-Дум дегені бейне сонда? Иә. Бұл жақсы емес пе, Симар? Чак Дом-Дум. Иә, мұнда байқау ұйымдастырылады. Бриндаванның барлық командалары келеді. Керемет. Оқушылардың бәрі бір көңілденіп қалатын болды ғой. Иә, өте жақсы. Бірақ маған мына сауалнаманы не үшін бердіңдер? Неге дейсің бе, биге қатысасың? Немене? Сонда жұрттың өзінше ме? Естідің Риту? Бикеш жұрттың өзінше билей ме? Әрине, Симар. Егер сен оңаша билесең, онда төрешілер қалай бағаламақ екен? Жоқ, болмайды. Бұл мүмкін емес. Неге? Не үшін? Егінге билемейсің бе? Жұрт сонда көрмеусің еді? Иә, бәрі де жақсы есімде. Найна, есіңде ме, соңғы рет үйінде емтиханға дайындалғанда бізге керемет билет беріп едің ғой. Солай емес пе? Иә, дұрыс қой. Әрине. Мен үйде күнде билеп, күнде көңіл көтерем. Бірақ бұл бидің ол биден айырмашылығы бар. Симар, өзіңнің қалай жақсы билейтініңді білесің бе? Саған ешкім билеудің қыр-сырын үйреткен жоқ. Сен талантты адамсың. Бидің аты би ғой. Мейлі үйінде билесең де, мейлі колледж сахнасында билесең де бәрібір емес пе? Жоқ, Найна, мен билей алмаймын. Қаншама адам келеді. Бейтаныс жұрттың алдында емін-еркін билеу қолымнан келмейді. Сахнада қорыққаннан аяғым қалтырап, қозғалмай қалса қайтем?